Апта басындағы дәстүр бойынша өңір басшысы бүгін аппарат кеңесін өткізді. Күн тәртібінде екі мәселе қаралды. Жауаптылар баяндама жасап, байбаламға салмады. Бейтарап айтты. Ол қандай мәселе десеңіз, тыңдаңыз. Біріншісі тұрмыстық қалдықтарға арналған полигондардың жай-күйі жайында. Екіншісі облыс әкімінің аудандарға барғандағы берген тапсырмасының орындалуы жөнінде. Бұл турасында инспектордан бастап, әкім кеңесшісі қоштап атқарылып жатқан жұмыстарды жіпке тізді. Енді барынша тарқатайық. Ешкімге тиіп кетіп жүрмесін. Тұрмыстық қалдықтарды жинау, әкету және көму тарифтері бірнеше ауданда орындалмаған. Мойынқұм мен Шудың тасы өрге домалап тұр бұл жөнінде. Қалғандар болса бір-біріне сілтеумен болды. Әкім қыркүйектің біріне дейін орынбасары мен жауаптыларға тапсырма берді. Орындалмаса әңгіме басқаша болмақ. Елмен жұмыс мүлдем жоқ. Елмен жұмыс жоқ. Ішінген Бұлтыр жылы, мысалы, 5-10 адамға айыппұл саламыз, бәрі бірінші ескерту берілді. И биыл да 5-10 қайтадан адамдарға ескерту береміз. Қайтадан бәрі бірінші. Тоқтап білмейтін ақпарат бере бастады. Облыста 151 ауылдық округ, 371 елді мекен орналасқан. Барлығы 163 полигон, оның 5-еуі жеке меншікте болса, 158 полигон коммуналдық меншікте жұмыс істеуде. Биылғы жылдың 6 айдағы көрсеткіші бойынша облыста 25-те 1 мың тонна қалдықтар жиналған. Оның ішінде 2,4 мың тонна қалдықтар бөлек жиналып сұрыпталған, яғни 10% құрайды. Басқарманың жоспарына сәйкес 6 айда 13% болу керек еді. Жылдық жоспар 19% құрауы қажет. Алайда Тараз қаласы және Жуалы, Сарысу, Талас және Қордай аудандары қалдықтарын сұрыптау және кәдеге жарату үлесі төмен орындалуда. Облыс әкімі аудандарға барғанда халықтың ұсыныс пікіріне құлақ түріп, оның орындалуын қатаң бақылайды. Бұл жолда солай болды. Талас ауданына барғандағы берілген тапсырмалардың орындалуын көрді, бағасын берді. Таласты тізгіндеп отырған Нұрбол Жүнісбеков пен бас инспектор әкімнің кеңесшісі мен баспасөз хатшысы баяндама жасады. Мысалы, әкім кездесуінде тұрғындар тарапынан 48 мәселе көтерілген. 2022 жылы өткен кездесулерде барлығы 38 тапсырма беріліп, бүгінгі күнге олардың 20-сы орындалып, 16-сы орындалу үстінде болса, 2 тапсырма орындалмаған. Екі мәселе орындалмаған, ол Қаратау қаласы мен Тамда ауылының тұрғындарымен кездесуде өткізілді, көтерілді. Бірінші ол Қаратау қаласында бәйтерек саяжайында, яғни Флорада балалар ойын алаңшасын орнатуды сұраған болатын. Алайда аудан әкімі тарапынан саяжайға жақын орналасқан Малай Греция шағын ауданына ойын алаңшасын орнатуды шешім қабылданды. Аппарат кеңесінің соңында өңір басшысы көтерілген екі мәселе бойынша жауаптыларға нақты тапсырма берді. Оның орындалуы өңір басшысының жеке қадағалауында. Машан орынбасар Шерхан Мұратбекұлы, Бақтияр Саубаев, жет-жет ньюс.